Таң намазын шамалы ағартып барып оққан жақсы дейді. Асырды шамалы кешіктірген мұстахаб дейді. Құптан намазын кешіктірген жақсы дейді. Таң намазын шамалы ағартып барып оққан жақсы дейді. Ағартып дегені бұл жерде таңның уақытын кіргеніне көз жеткізу. Ол немен болады десек, ол жоқ дегенде үйлердің арасы ажыралмай, тас қараңғы болып тұр, үйі қайсы, даласы қайсы білінбей тұрады ғой түнде. Сөйтіп таң атқаннан кейін, шамалдан кейін анау төбе көгере бастайды, тас қараңғы төбе көгере бастайды да, үйлердің арасы бұлдырлап көріне бастайды, үйлер ажырай бастайды. Аспаны қайсы, үй қайсы ажырата бастаймыз ғой. Міне осы уақытқа кешіктіру мұстахаб дейді. Неге десек, ана таң намазының уақытын кіргеніне көзін жеткізу. Біреу сағатпен қойып, сағат шырылдады, болды, тұрып намаз оқып алды, түннің ортасы екен. Таң атқан шығар деп ойлады. Сол кезінде қарай қойса терезеден көрінеді, уже бұлдырлап ағарып жатқаны көрінеді ғой. Былайша айтқанда, неге пайғамбарымыз бұндай уақытқа хадис келеді? Асфиру бил фажр, оны кейін өтеміз хадистерден, дәлелдерден. Асфиру бил фажр деп келеді. Яғни таңды атып барып оқыңдар, шамал жарқып барып дегені, ол кәдімгі жап-жарқ болып кетуді айтпайды дейді. Үйлердің арасын ажырай бастағанда, қысқаша айтқанда, таңның кіргеніне адам көзін жеткізіп барып оққан жақсы дейді. Уәл ибрат бил зухр фи сайф. Бесін намазын ватақимуха фи шита. Жаздың күні күн қатты шыжып тұрған кезінде кешіктіріп оқу, қыстың күні өзінің уақытында оқу дейді. Неге өйтті десек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қай жерде тұрды? Ойлап көрейік. 55-60 градусқа ысыйды күндіз. Бесінің уақытында жанып тұрады күндіз. Далаға шыға алмайсыз, демала алмайсыз. Сол уақыттарда ұйықтайды, қайлуля дейді, түскі уақыттарда, таңертеңнен кейін түскі уақыттарда. Сол осы бесін күн тас төбеде тұрып енді кетіп жатқанда қатты шыжып тұрған уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам абриду бил-зухр бис-сайф деп қызықтырған. Жаздың күні бесінді шамал кешіктіріп оқыңдар деген. Уже шамалы асырға жақын, 1-2 сағаттан кейін анау ысып тұрған, не істеп тұрған басылады. Ыстық болып тұра береді дала, бірақ дәл анау күндізгендегіндей болмайды. Бір аздап бір лебі кетеді, ыстықтың несі аздап басылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соған қызықтырған. Жазды күні қатты ыстық болғандықтан бесін намазын шамалы кешіктіріп оқуға қызықтырады. А қысты күні ондай проблема жоқ, сондықтан ерте оқуға қызықтырады қысты күні. Ал енді біз Алматыда, Қазақстанда жалпы жаздың күні ондай қатты ыстық болмаса, күшті жайбарақат күн, не? Онда кешіктірудің несі емес. Яғни бұл ауа райына қарай айтылып отырған нәрсе. Ыстық болса кешіктіріңдер, ыстық болмаса уақытында бас жағында оққан абзал деген мағынада. Сондықтан жаздың күні пайғамбарымыз ол жақта қатты ыстық болғандықтан не істеді? Бізде де сондай жанып тұрған ыстық болса, онда мұстахаб дейді. Мысалы, жарайды, мешітте бекітіліп қойған уақыт болғандықтан мешітте оқыла береді. Өйткені жамағат келеді, күтіп отырмайсыз ғой 1 сағат бойы. Күн ыстық екен, 1 сағат болды деп оқыла береді. Мешіт муфтиятпен бекітілген. Ал енді стройкада жүрсіз, мидай далада жүрсіз, сіз намазды қашан оқисыз, қашан оқымайсыз, еркіңізде. Сол кезінде осы мұстахаб уақыттарды ыңғайына қарап, кешіктіретін жерде шамалы кешіктіріп, ерте оқитын жерде ерте оқып, соны ұстансаңыз жақсы. Асырды шамалы кешіктірген мұстахаб дейді. Асырды. Қашанға дейін десек, күн өзгергенге дейін. Күн өзгергені қалай десек, күндіз күнге қарай алмайсыз ғой, шақырайып тұрады. Домалақ дискісі көрінбейді көзге. Кешке батуға жақын ыстық лебі кетеді. Анау сәулесінің бәрін жоғалтады, домалақ көре аласыз. Күннің домалақ дискісін көре аласыз ба? Демек күн өзгерді деген сөз дейді. Осыған дейін кешіктіру мұстахаб. Мынау күнді әбден көзбен көре алғанға дейін емес, оған дейін кіргізіп қоймау керек дейді. Соған дейін әлі шақырайып тұр, бірақ аздап лебі басылып жатыр ғой. Әлі шақырайып тұр, дискісі әлі көрінбейді толық көзге. Бірақ шақырайып тұр аздап, бірақ түстегендей емес, аздап басылды. Сол мынау дискісі көрінетінге дейін, соған дейін кешіктірсе мұстахаб дейді, асырды. Бұны неге? Өйткені жаған 2 көлеңке, 1 көлеңке деп жатырмыз ғой, бір спорный жер ғой. Сондықтан шамал өткізіп жіберсеңіз аздап, сіз асырдың кіргеніңізге толық сенімді боласыз. Шамал кешіктіру деп соны айтып жатыр. Түсінікті ме? Өйткені дәл асырдың кіруінде ғалымдардың өзінде 2 түрлі пікір болып отыр. Мына жақта кіреді, мына жақта кіреді. А шамал кешіктіріп оқысаңыз, ешқандай ғалымның пікіріне қайшы келмейді. Сенімді боласыз, асыр кірді. Бірақ күн өзгергенге дейін дейді, күн қызарып, көзге көрінгенге дейін кешіктіру, ол жаққа кіріп кетсе ол макрух уақыт дейді. Ақшам намазын бұл уақытқа қарамайды, ауа райына қарамайды. Ақшам намазын асықтырып оқу, қай уақытта да жақсы көрілген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисі келеді, кейін өтерміз. Менің үмметім жақсылықта болмайды, ақшам намазын кешіктіретін болса деген. Сондықтан бізде ханафи мазхабында азан айтылады, ақшам намазын бірден қамат айтылып оқып жібереді. Ортаға 2 рекат намаз оқу деген макрух дейді бізде. Азан мен қаматтың ортасын созуға болмайды дейді. Азан айтылды ма, күн батты, бірден азан айтылды, бірден қамат айтылды, кешіктіруге болмайды. Жақсы көрілген тез оқу ақшам намазын. Құптан намазын кешіктірген жақсы дейді.